Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Бүгін бізде Хубер деген пеш, қандай проблема бар екенін айтып берем. Мұқият тыңдап, лайк басып тіркеліп, комментарий жазып отырыңыздар, е? Міне бізде Хубер деген пешіміз. Бұл битермический теплообменникпен жүреді, және монотермический деген болады, ода трехходовой клапан болады. Бұларда болмайды, датчик протоколмен ғана жұмыс істейді. Яғни бұл келеміз, енді үнсіз, осылай ғана өшіп тұр, ешқандай бір белгі бермейді, жұмыс істеп жатыр деген. Келдім енді, бірінші напряжениеден болады, предохранитель тексеріп көрдім. Предохранитель сау, енді білесіздер, кепіл деп айтады. Ол нәрсесі сау, одан кейін уже бірден платаны ауыстыру керек екенін түсіндік. Сөйтіп платаны ауыстырдық, пеш запуск етіп көрдік, жұмыс істеп тұр. Қазір бір қосып көрсете салайын. Аңылдап бір дауыс шығып тұр енді. Мән бермеңіздер. Бірден қосыла кетті пеш. Жаздық режимде тұр. Қосымша вентиляторды тазалап кеттік. Қыстық режимге ауыстырып көрейік. Қазір 30 градусқа тұр екен, пештің отоплениясы қазір қосылады. Міне, жұмысқа кетті. Басындай әңгіме. Ротшаннан қадпа. Көрінсе қойды. Температурасы стабильный, 30, 31, 32. Осы ақырын ғана көтеріліп отыр. Әдемі. Жаздық режимге қоямыз. Болды. Жаздық режимде температурамыз біздің 45-те тұр. Міне. Негізі ең оптимальный, кез келген пеште 45 градус жақсы. Лайк басаңыз, тіркелеміз, комментарий жазыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Талғар қаласы қазір думанда және Бесағаш Гүлдалада жұмыс қазір.